Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Марат Жақсылығұлы. Алдымен аңдатпа. Елде төтенше жағдай енгізілді. Қазақстандағы ахуалға байланысты мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев халыққа үндеу жариялады. Бәріміз бір адамдай жұмылып, қауіпті індетпен күресуіміз қажет. Алматы облысында коронавирусты жұқтырғандармен байланыста болған 3 адам бақылауға алынды. Өңірдегі қазіргі жағдайды бас дәрігер Бауыржан Сқақ мәлімдеді. Оның нәтижесі жаңағы не подтвердилось, отрицательно болып келді. Ол бір. Азық-түлікте алаңдауға негіз жоқ. Елдегі баға тұрақтылығы қатаң бақылауда. Бұрынғы баға ұсталып тұр. Қазақстан Республикасы халқының қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев кеше елімізде төтенше жағдай жария етті. Жарлықта дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жаңа COVID-19 коронавирусын пандемия деп жариялауына байланысты. Азаматтардың өмірі мен денсаулығын қорғау мақсатында Қазақстан Республикасының барлық аумағында 2020 жылғы 16 наурыздағы 8 сағат 00 минут пен 15 сәуірдегі 7 сағат 00 минут аралығында төтенше жағдай енгізілсін делінген. Төтенше жағдай кезеңінде Қазақстан Республикасы президенті жанындағы төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссия осы жарлыққа қосымшаға сәйкес құрамда құрылды. Және оған төтенше жағдай туралы Қазақстан Республикасы заңында көзделген өкілеттіктер берілді. Еліміз бойынша бірқатар тыйым шектеулер енгізілді. Әлемде қалыптасқан жағдайға әрі Қазақстандағы ахуалға орай бүгін 14:00-де мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына үндеу жариялады. Құрметті отандастар, баршаңызға мәлім, қазір бүкіл әлем өте күрделі ахуалды бастан өткеруде. Дүние жүзін коронавирустың таралуы алаңдатып отыр. Бұл індет күннен күнге ұшығып барады. Өкінішке қарай, осы дерт біздің елімізде де тіркелді. Төтенше жағдай режимі 30 тәулікке созылады. Президент жанынан мемлекеттік комиссия құрылды. Оны премьер-министр басқарады. Барлық қажетті алдын алу шаралары жүзеге асырылады. Қоғамдық тәртіп қатаң бақылауға алынады. Қазақстан Республикасының аумағына кіруге және шығуға шектеу қойылады. Мемлекеттік шекара бойындағы өткізу бекеттерінде, вокзалдар мен әуежайларда санитарлық режим күшейтілді. Менің тапсырмам бойынша үкімет қорынан дәрі-дәрмек, тест жүйелерін және зертханаға арналған жабдықтарды алу үшін қаражат бөлінді. Ауруханаларда орын жеткілікті. Осы шаралардың барлығы азаматтардың денсаулығы үшін жасалып отырған өте маңызды қадамдар. Мұны дұрыс түсінесіздер деп ойлаймын. Сақтанғанды Құдай сақтайды. Бұл індетпен күресуге толық мүмкіндігіміз бар екенін баса айтқым келеді. Бұл қиындықты бәріміз бір халық, бір қоғам болып міндетті түрде еңсеріп шығамыз. Бұл уақытша дүрбелең. Осы дағдарыстан абыроймен өтуіміз керек. Енгізілген шектеулерге әр азамат жауапкершілікпен қарауы тиіс. Әр адам барынша сақтанып, вирустың таралмауына атсалысуы қажет. Біз экономикалық жағдайды басты назарда ұстаймыз. Мемлекет барлық әлеуметтік міндеттемелерін орындайды. Елбасымыздың сарабдал саясатының арқасында бұған қажетті қорымыз қалыптасты. Қаражат бар. Осы орайда азық түлік қоры жеткілікті екеніне назар аударғым келеді. Күнделікті тұтынатын тауар бағасын негізсіз қымбаттатуға жол берілмейді. Біз ел жұртты дүрліктіретін, арандататын әрекеттерге тыйым саламыз. Жалған ақпарат таратып, дүрбелең туғызатындар заңға сәйкес жауапқа тартылады. Құрметті отандастар, біз тарихымызда небір қиындықты бастан өткерген халықпыз. Сол сынақтардан ең алдымен береке бірліктің арқасында сүрінбей өттік. Бүкіл халықты жұдырықтай жұмылуға, сабыр сақтауға шақырамын. Бұл күрделі жағдайды бәріміз бірге еңсереміз деп сенемін. Халқымыз аман, жұртымыз тыныш болсын. Біз біргеміз.
Төтенше жағдай режимінде ғашықтықтан жұмыс істеу мүмкіндігі бар барлық кәсіпорындар мен мекемелер осы режимге ауысуға міндетті. Бұл Еңбек кодексінің 138-ші бабында реттелген. Осы орайда жұмыс берушілерге әлеуметтік жауапкершілік танытып, еңбек заңнамасын толық сақтауға міндетті. Осы қашықтықтан жұмыс істеу режиміне көшуге міндетті, дистанционды жұмысқа. Бұл жерде бұл Еңбек кодексінің 138-ші бабымен реттеледі. Егер де қашықтық жұмысқа көшкен кезде жұмыстың еңбек ақысы төлеу тәртібі өзгермейді. Бұл жерде азамат өзінің жұмыс орнында емес үйден жұмысты атқару мүмкіндігі болады. Еңбек кодексі бойынша оған жұмыс беруші тиісті жағдай жасауына міндетті, және де жалақысы атқарылған жұмыс бойынша өзінің ай сайынғы алып жүрген көлемінде төленетін болады. Үкімет азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша барлық шараларды қабылдап жатыр. Әлеуметтік маңызы бар тауарлардың барлығы тұрақтандырылатын болады. Құлақ аспағандар жазаланады. Бұл әкімдіктерге бағалардың ауытқуларына жедел ден қоюға мүмкіндік беретін болады. Жергілікті атқарушы органдар шекті бағаларды көтеретін кәсіпкерлерге айыппұл салатын құқықтары бар, сондықтан бұл қағидат қолданылатын болады. Азық-түлік бағасы негізсіз өскен жағдайда қазақстандықтар арнайы кол орталықтарға хабарлауға құқылы. Осылайша сауда және ауыл шаруашылығы министрлігі бағаны тұрақты ұстап тұрмақ. Бұл туралы мәжілісте өткен үкімет сағатында Сапархан Омаров мәлімдеді. Министрдің айтуынша, қазір бос тұрған дүкен сөрелері жоқ. Негізгі азық-түлік өнімдерінің 29 түрі бойынша мониторинг жүргізіліп жатыр. Өңірлердің барлығы азық-түлік көкөніспен қамтылған, баға тұрақты. Баға енді бұрынғы баға ұсталып тұр. Енді жаңа искусственный ажиотаж болмаса, сол баға мен сатылып жүре береді. Сүттің бағасы сол ұсталып тұр. Енді көктем келе жатыр, сүттің бағасы түсіп, аздап жеміс-жидек те келеді. Қазір кезде енді осы Алматы қаласы, Алматы облысына жететіндей азық-түлік бар бізде. Алматы облысында аты жаман вирусты жұқтырғандармен байланысқа түскен 3 адам жұқпалы аурухана бөліміне жеткізілді. Олар Талдықорған қаласы, Панфилов және Еңбекші Қазақ ауданында тіркелген. Мамандар қазір осы азаматтармен байланыста болған адамдарды да карантинге жатқызды. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Жетісу медиа алаңында өткен брифингте мәлімдеді. Талдықорғанда Италиядан келген бір адам, Еңбекші Қазақ ауданында Франциядан келген және Панфилов ауданынан Алтынкөл станциясының қызметкері тәж вирусы тіркелген елде болған үшін және олармен байланысқа түскендіктен осы азаматтар қатаң бақылауға алынды. Бірден жұқпалы аурухана бөліміне жатқызылды. Оларға жүргізілген медициналық зерттеу қорытындысынан аты жаман вирус анықталған жоқ. Тексеру нәтижесі теріс. Олардың анализдерінің барлығы жаңа айттым, Национальный центр экспертизаға жіберіледі. Онымен қатар Алматыда біздер Луганский центр тұр. Ол жерге де ол анализдер жіберіліп, оның нәтижесі жаңағы не подтвердилось, отрицательно болып келді. Ол бір. Екіншіден, при жаңа шығаратын кезде тағы да алынады. Поэтому жаңа Алматыда, сосын Луганский центрдің өзінде тоже тексеріледі. Қазір осы азаматтармен байланысқа түскен адамдар да бақылауға алынды. Провизор бөлімінде 9, карантиндік стационарда 83 және үй карантинінде 10 адам бар. Жалпы жыл басынан бері өңірімізге шетелден 7000-нан аса азамат келген. Олардың барлығына тиісті медициналық тексеру жүргізілді. Яғни 14 күнге карантинге жатқызылды. Қазір олардың жағдайы жақсы. Сегодняшний день по Алматинской области. Қазір олардың жағдайы жақсы, ешқандай шағымдары жоқ. Айта кетейік, денсаулық сақтау мамандары күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Мамандар еңбек демалыстарын кейінге шегеруде. Өңірде 40-қа жуық инфекционист, 140-тан аса анестезиолог, реаниматолог, 8 невролог, 12 трансфузиолог, 100-ге жуық невролог және 450-ге жуық терапевт дәрігер бар. Жиында мамандар тұрғындардың көкейінде жүрген сауалдарға жауап берді. Әсіресе маска тапшылығы. Мамандардың айтуынша, бұл мәселе алдағы уақытта шешіледі. Айта кетейік, облыстағы Іле ауданында медициналық бетперде шығаратын Dolce Farm зауыты жұмыс істейді. Өткен айда кәсіпорын 1,5 миллион маска шығарған. Алдағы өндіріс қуатын 2 есеге арттыру көзделіп отыр. Сонымен қатар қорғану құралынан тапшылық жасағандар жауапкершілікке тартылмақ. Бұдан бөлек Талдықорған қаласында Ажар фабрикасын білесіздер, бағыттарыңыз. Сол жақта да осы масканы тігу мәселесі көтеріп жатыр. Сонымен қатар QIS жүйесі арқылы, яғни қапшағайдың ар жағында Заречный ауылында
сол жақтарда да осы маска тігілетін болады. Жақын арада осы мәселені толықмен шешетін боламыз. Біздің медициналық мекемелерде, больницалардың бәрінде маска жеткілікті. Олар сол жерге түсетін пациенттерге де, сол жерге қызметкерлерге де толық қамтамасыз етілуде. Елімізде төтенше жағдай жарияланған болатын. Осыған сәйкес халық арасында азық-түлік сатып алып, әбігерге түскендер де жетерлік. Бұл бойынша облыста жағдай тұрақты, дейді мамандар. Медициналық фонд бар. Облыс әкімінің үкімімен бүгін тағы да қосымша 500 миллион теңге бөлінді облыстық бюджеттен. Азық-түлік бағасы, негізгі 19 әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасы тұрақты бақылауда. Бұдан бөлек бізде өзіміздің СПК-ның қоры бар, стабилизационный. Ол жақта азық-түлік бағасын тұрақтандыруға арналған қор жұмыс істеп жатыр. Денсаулық сақтау саласының өкілдері облыста жұқпалы ауруларға арналған 550 төсек орны бар екенін айтады. Қосымша 479 орын, 517 провизорлық және 1161 карантиндік төсек орны ашылыпты. Мұнан бөлек олар вирус жайында толық және қосымша ақпарат алу үшін 1406 кол орталығына қоңырау шалуға болатынын жеткізді. Ал аты жаман вирустан сақтану үшін жеке гигиенаны сақтау қажет. Егер де өзіңізді жайсыз сезініп, вирус белгілерін байқасаңыз, бірден жедел жәрдем шақыру қажеттігін алға тартады. Мадина Берікқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Әлемді әуре сарсанға салған тәж тажалды бүгінгі күні 169 мыңнан астам адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 76034 адам сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 6440 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 11 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 140-тан аса елде тіркелген. Негізгі ошағы аспан асты елі. Италия, Иран, Испания мен Францияда да өршіп тұр. Соңғы тәулікте Қытай коронавируспен ауырғандардың 84% сауығып шыққан. Жалпы бұл елде дәл қазіргі уақытта 838 науқас оңалып үйлеріне жіберілген. Тәж вирусы шыққалы көптеген елдерде адыраспанға деген сұраныс күрт артқан. Елде карантин жарияланғалы бұл өсімдікті жетсу жұрты да жаппай тұтынуды. Адыраспанның түтіні түрлі вирустың адам ағзасына енуіне жол бермейді. Бұл туралы Түркменстан президенті Гурбанғұлы Бердімұхамметов те айтқан еді. Ол өз халқын коронавирустан сақтану үшін гармалы яке адыраспан түтінін пайдалануға шақырды. Расында ата-бабаларымыз мыңдаған жылдар бойы жұқпалы аурудың алдын алуда осы шөптің түтінін түтететін. Қазір енді вирус жүріп жатыр ғой, коронавирус. Соған қарсы вообще адыраспан противовирусы ғой бұл. Жаңағы вирусты кетеді, сол үшін алып жатырмыз да. Жалпы елімізде 6 мыңнан аса өсімдіктің түрін кездестіруге болады. Оның 500-ге жуығынан дәрілік зат алынады. Соның бірі әрі біреге адыраспан. Бұл есті дәрілік шөп шөлейтті сортаң жерлерде өседі. Биіктігі 30-80 сантиметр аралығында, ал тамырының тереңдігі 10 метрге дейін жетеді. Адыраспанды зерттеу барысында оның құрамында гармалин бар екені анықталған. Бұл адамның жүрек қысымын реттеуге септігін тигізеді. Сондай ақ адыраспан улы өсімдік. Мұны өртеген ыдысты тұрмыста қолдануға болмайды. Микроб, вирус деген нәрселерді алдын алады. Бұнымен аластап түтінін шығару, бұнымен жуынуға да болады. Мынау енді қазақи емдесек те болады бұны. Бұнымен бір нәрсені тазалауға да жедет емшілігі бар. Сондықтан сатып алып жатырмыз. Мына коронавирустың қарсы. Бұл өсімдіктің пайдасын халқымыз ықылым заманнан білген. Елде төтенше жағдай жарияланғалы бұл өсімдікке сұраныс тіптен артқан. Жетісу тұрғындары да қасиетті шөпті жаппай сатып алуда. Киесінен қорыққан саудагерлер де бағаны тұрақты ұстап отыр. Жан жақтан келіп, ауылды жерден келіп, мінекей адыраспанды бәрі алып атыр. Енді бағамыз біздің тұрақты қымбаттамайды. Вирусқа байланысты енді елдердің бәрі келіп, енді балаларымыз үйімізді аластайық, балаларымыз аман есен болсын деп осы адыраспанды бәрі алып жатыр. Қасиетті өсімдіктің түтінін түтету қазақтың қанына сіңген дәстүрі. Халқымыз жалпы қоныс аударса да, шаңырақ көтерсе де түрлі сырқаттың алдын алу үшін де дәл осы емдік шөпті пайдаланған. Жалпы адыраспанның түтіні 60% микробты жоюға қауқарлы. Әлемде осындай індет жайлаған уақытта ешқандай сенімнің де сөкеттігі жоқ. Сақтансаң, сақтаймын дейді Құдай. Ендеше
жұмыс бөлмемізді де түтіндетіп қояйық. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы. Францияда коронавирусқа байланысты карантинге қарамастан тұрғындар ел билігіне қарсы ереуілге шықты. Ал Жапонияда мезгілінен бұрын сакура ағашы гүлдеді. Бұл кезең жапондықтар үшін ерекше сәт. Гүлдерге тамсанып қарау елдің ұлттық дәстүрінің бірі. Түркияда жер сілкінді, 3.7 балдық жер асты дүмпуі Елязыг аймағында тіркелді. Оның ошағы Севриджи ауданында орналасқан, зілзала тереңдігі 16 шақырымға дейін жеткен. Әзірге табиғаттың тосын незінен зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Францияда тәж вирусына байланысты жарияланған карантинге қарамастан тұрғындар билікке қарсы наразылық шеруін ұйымдастырды. Сары күртешелілер тобы ел астанасы Париждегі орталық вокзалдың алдына жиылды. Акцияға қатысқандар саны бірнеше жүз. Халықты тоқтату үшін тәртіп сақшылары бірлігі күшейтілген. Еске сала кетейік, сары күртешелілер елде ереуілді 2018 жылдан бері өткізуде. Олар үкіметтен жанармайға салықты төмендетуді, бензин бағасын арзандатуды сұрап отыр. Айта кетейік, Франция коронавирус дерті жайлаған мемлекеттердің қатарында. Бүгінде елде бұл дертті 3661 адам жұқтырып, 79 адам көз жұмған. Жапонияда мезгілінен ерте сакура гүлдеді. Жергілікті биліктің айтуынша Токиода шия ағаштарының гүлденуі биыл 12 күнге ерте басталған. Бұл кезең жапондықтарда ханами деп аталады. Қысқа мерзімді ғажайып сәт небәрі 7-10 күнге созылады екен. Осыдан кейін гүл жапырақтары түсіп қалады. Алайда Токионың кейбір аймақтарында қар жауып күн күрт суытқан. Бірақ жапондық мамандар алдағы күндері ауа райы +23 градусқа дейін жылиды дейді. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Қапшағайдағы метал сынықтарын қабылдау пунктінде әуе снаряды жарылып бір адам көз жұмды. Мамандардың айтуынша темір қабылдау пунктіне метал сынықтарын үш жігіт алып келіпті. Дәл сол темір терсек арасында жарылғыш снаряд болған. Қазір метал сынықтарын өткізген адамдармен қабылдау пунктін иесі де ұсталды. Қорғаныс министрлігі мамандары снаряд оқу полигоны аумағынан заңсыз шығарылуы мүмкін дейді. Қапшағай маңында әскери құрылымдарда болған оқу жаттығу жұмыстарынан кейін полигон аумағы тазартылған. Бірақ қабылдау пунктіне әкелінген снарядтар мен сынақтар жерде қалып осында өткізілуі мүмкін. Аталған факті бойынша тексеріс жүргізіліп жатыр. Бүгін профессор Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты Шалтай Смағұловтың туған күні. Тірі болса физика, математика ғылымдарының докторы 71 жасқа толар еді. Смағұлов теоремасы, математика ғылымына осындай атпен жаңалық енгізген Шалтай Смағұлов Жетісу өлкесінің тумасы, Балқаш ауданы топырағынан. Әлемдік математика ғылымында әлі шешімін таппаған, Навестоксты зерттеп, қолданбалы тұрғыда дәлелдеген ғалым. Смағұлов есептеу математикасы, оның физикадағы теңдеу теориясы сынды салалар бойынша қазақстандық ғалымдар мектебін қалыптастырды. Еліміздегі мұнай газ шығаратын орындарға компьютерлік бақылау жасайтын алғашқы ақпараттық жүйелер осы Шалтай Смағұлов бастамасымен жасалды. Навестокс дегеніміз ол динамика, газ динамикасы және мына судың ағуы сол туралы мына математикалық модельдеудің бір салалары болып саналады. Ол енді оқысының еңбектері дүние жүзіне таралған, оқысының дүние жүзі мойындаған математик, қазақ математикінің біреуі. Француздар таңғалатын орыс емес, басқа ұлттың адамы болса да сондай керемет математик екен деп, өздерінің жаңа мақалаларында атақты француз математиктары мойындап жазған. Шалтай Смағұлов 1972-1984 жылдары Ресейдің жоғары оқу орындарында ғылыми зерттеу мекемелерінде қызмет етті. Кейінгі жылдары Қазақстан Республикасы механика және математика ғылыми зерттеу институтының басшысы болды. Қазақ ұлттық университетінде шәкірт тәрбиеледі. Өзінің қысқа ғұмырында Смағұлұлы 60-тан аса ғылым кандидатын, 10 шақты ғылым докторын дайындап шығарған. Докси үлкен ғалым, 100 жылда бір туатын математик, академик, мемлекет сыйлығының лауреаты.
Екеміз де сумағылыс біз, екем сен менің бауырымсың деп, содан бастап, сол кісімен бірге ғылым жолында, сол кісінің бастауыменен, жаңа жетектеуіменен мен үлкен табыстарға жеттім. Ол кісі енді ғылымдағы әкеміз деп санауға болады. Новосибирскіде мен барып түскен кезімде 86 жылы. Ол кісі солындай жаңағы академикалық городокта енді сол жүрде қазақ ұлтының тумасы, сол жүрде үлкен профессор болып, үлкен дәрежедегі атақ болып, атақты адам болып саналуы, ол енді өзінің біліктілігі, өзінің жетістігі. Белгілі ғалым 2003 жылы 53 жасында көз жұмды. Соңында 4 қызы, 1 ұлы қалды. 2004 жылы Алматы облыстық мектеп-интернатына академик құрметіне орай Смағұлов есімі берілді. Амина Құдайберген, Мадибай Босынов, Жетісу арнасы. Талдықорғанда бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арасында волейболдан облыстық турнир өтті. Спорттық шара Жетісу өңірінің белгілі журналисті Тұрсынбек Айтбекті еске алуға арналды. Оған 5 команда қатысты. Волейбол бәсекесі биылмен 3-ші рет ұйымдастырылып отыр. Тұрсынбек Айтбек табаны күректей 40 жылдан астам уақыт журналистика саласында еңбек етті. Облыстық радио, одан соң Жетісу телеарнасында ауыл шаруашылық және экономика тақырыбында түрлі хабарлар дайындады. Өтпелі заманда теле радио комитеті жұмысын тоқтатқан сәтте Тұрсынбек Ыбырайымбекұлы бос қалған ғимаратты ақысыз күзетті. Осылайша фанатикада таспаға жазылған 25 000 тарихи қорды сақтап қалған. Оның бұл еңбегін әріптестері жоғары бағалайды. Сол себепті волейболдан жарыс өткізіп, білікті маманды еске алуды дәстүрге айналдырған. Ағамыз енді ол кісі көп жыл адам еді. Осындай жаңағы турнирлерге қатысып, футбол, волейбол болсын, бәрінде ойнайтын. Бізді де соған тартып, осы дәріс ойнаңдар дедім. Бүгін міне турнир өтіп жатыр жаңағы. Ол енді жаңғыз осы жаталлығын демесі жаңағы республика шықса дейміз. Жарысқа бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінен 5 команда қатысты. Олар айналмалы жүйе бойынша өз арасында мықтыны анықтады. Барлық ұжымдар турнирге жақсы дайындықпен келген. Содан да олар әрбір кездесу аса тартысты өтті. Әсіресе облыстық бақ командасы ерекше белсенділігімен танылды. Нәтижесінде олар қарсыластарын түгел жеңіп, бас жүлдені иеленді. Біз 3 жыл бойы осы турнирге тұрақты түрде қатысып келатырмыз. Жылдағы асқа күтетін турнирлердің бірі, журналистердің арасында осы волейбол ойынынан жылдан жылға деңгей өсіп келе жатыр. Мысалы, өткен жылы біз жеңіліп, мүлде жаңағы орынсыз қалған болатынбыз. Биыл сол бірінші орынға іліктік. Ал үлкеннің өзінде де жай ғана үлкен жоқпыз. Өйткені ойыншылардың деңгейі өте жоғары, барлығы да кәдімгі әккі ойыншылар сияқты. Бұл турнирде бақ командасы жеңіске жетсе, екінші орында Жетісу арнасының журналистер ұжымы иеленді. Қола медаль операторлар командасына бұйырды. Сонымен қатар үздік ойынымен көзге түскен қатысушылар да сый сияпаттан құр қалған жоқ. Жалпы турнир жүлдегерлері ақшалай сыйлықтармен де марапатталды. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.